Шымкентте кезекті көліктен өрт шықты. Оқиға 14 шілде күні күндіз болған. Шымкенттегі Қонаев және Рысқұлов даңғылдарының қиылысында Audi 80 үлгісіндегі автокөліктен өрт шықты. Жүргізушінің айтуынша, ол Бәйдібек би көшесін бойымен келе жатқан екен. Сөйтіп артынан қуып жеткен өзге жүргізушілер автокөлігінен түтін шығып жатқанын айтқан. Жолда келе жатып, көшедегі машина қуып жіберіп тоқтатты мені. Сөйтсе, мотордың астынан өрт шыққан, соны өздері келіп, жәрдемдесіп өшіріп, содан пожарды шақырдық. Оқиға орнына тез арада 5 өрт сөндіруші мен 1 арнайы техника келді. Абырой болғанда жүргізушілер мен жолаушылардың ешқайсысы зардап шеккен жоқ. Дегенмен көлікке едәуір материалдық шығын келді. Күндізгі сағат 1-лер шамасында Желтоқсан және Байтұрсынов көшелерінің қиылысында жол апаты болды. Мұнда 2 Mercedes-Benz көлігі соғысып қалған. Айнақтан келіп қайырылды. Панерден 2-3 машина разворот беріп отыр. Мінеха. Мінеха. Менің алдымда 2-3 машина Байтұрсынға бұрылып отыр. Күтіп тұрмыз. Бұлай көк қой өтіп отыр бұл. Уже айнақты не қылды? Маргатет, сары маргатет, қызыл жанды. Алдындағылар қозғалып кетті. Мен де артынан жүре бердім, келіп тұрып кеттім. Бұл жол апатынан көлік жүргізушілері мен жолаушылардың ешқайсысы жарақат алған жоқ. Автокөліктерге едәуір материалдық шығын келген. Қазір полиция қызметкерлері қай Мерседестің жүргізушісі жол жүру тәртібін сақтамағанын анықтап жатыр. Тағы бір жол апаты түнгі сағат 10-дар шамасында Төреқұлов көшесі мен Адырбеков көшесінің қиылысына жақын жерде болды. Мұнда Audi A6 және Niva көліктері соғысып қалған. Соққан болмаса, қаралыз болу керек, как мені болу. Он затормозил же. Он тормозил и на большой скорости молодой человек ушел туда, потому что здесь одна машина другую отгоняла. А он хотел его пропустить, уехать направо. Міні ол тармозлығы, апа, апше міні. Міні мінақтың көрсі міні. Мінақтан келген міні, көрдіңіз ба? Мінақтың деп тармозлығы істеп ұрған сізді, көрдіңіз ба? А почему он тормозит? Почему на большой скорости едет мальчик? Осылайша екі тарап бір-бірімен келісе алмады. Сондықтан оқиға орнына полиция қызметкерлерін шақырып, тәртіп сақшыларын күтуге кірісті.